kalay. Kila ba yun naman? Aha. Almata ti ke pasya malaksok po eh. Almata ti. Yada. Oso netin ülkeler özlerini sizleri koy. Sizlerin yollarınızı versin. Kadamı kutlu olsun der. Kelinin betin gidip. Çok nomram emiz kol ben aşayırsınız bu. Aha. Çayla başınız. Aha çayla. Aha. Bismillah. Aha, ana kör алмай тұрғандар қол соқпай деген қой. Aha. Негізі құрметті ағайын құдалар, біздің осы ақ ертемізді беріп жатқан құда мен құдағи бір қолды көтеріп қойсыздар ма? Біз сіздерге бір шапалық соғып қойын. Қош келдіңіздер, қадамдарыңыздар. Сіздер өте үлкен әулет, қыздарыңыз өте дәу әулетке келіп отыр. Оның көшбасшысы мынау Серік деген ағамыз, орныңыздан бір тұрып қойыңыз. Бұл кісілер негізі 10-11 ағайынды болған, бірақ қазір Аллаһтың қалауымен жетеуі бар. Солай ғой да, сәке? Сіздерге той құтты болсын, отбасыларыңыздан қуаныш кетпесін. Ал енді Еламан, саған анау мынау демей қояйын, мен рұқсат болса ақ еркені беріп жатқан енесін шапалақпен ортаға қарсы алғым келіп тұр. Келіңіз, енесі қайда? Еламанның енесі. Келін балаңды сыйлай біл, келін болар қызың бар, күйеу балаңды сыйлай біл, күйеу болар ұлың бар дейді. Ұлыңыз құтты болсын, қызыңыздың бетінен бір сүйіп қойыңыз. Құдағиын қасына барсай, дәп жүрсін. Өтірік сүймей, нормальды сүйсеңіздерші бір-бірлеріңіз нормальды. Тойларыңыз құтты болсын, екеуіңіз тату болыңыздар. Қазақ айтады, құдан құрдасындай болсын, құдағиын сырласындай болсын дейді. Екеуіңіз тату болсаңыздар, екі бала ешқайда бармайды. Екеуіңіз құрбы құрдас болып, осы балалардың қызығына тоймай жүре беріңіздер. Жақсы ма? Балаларыңыздың бақытты болған қалайсыздар ғой, иә? Үй жандар, онда тыныш жүріңдер екеуің. Жақсы ма? Еш нәрсе сөйлетейін десем, сәл тамағыңды ауырып тұр екен ғой. Жақсы, жұбайыңның қолынан ұстап көп қинамай, қолды көтерейік. Біздің Еламан ақерке бақытты болсын ба? Бақыт құсы қонсын ба? Давайте жетісу бір шапалақ болсын!